толығымен жылуға қосылған. Мына 13-ші аумақ Райымбеков көшесі және Сайна көшесінің қиылысында көше 6S трассасында жаңағы кішігірім жұмыстар, авариялық жұмыстар болды. Оны сол күннің ішінде, жарты күннің ішінде қалпына келтіріп, бәрін қайтадан үйді қосып берді. Алатау ауданында 12 пәтер иелері кооперативі тұрғындарға қызмет көрсетеді. Былтырғы жылу маусымы аяқтала салысымен, олардың 11-і жылу тасымалдап берушінің алдындағы ірілі-ұсақты қарыздарынан құтылған. Дәл қазіргі уақытта аудан бойынша айтарлықтай қарыз жоқ. Тек осы аудандағы жарнамасы жер жарып тұрған Ақкент тұрғын үй кешені ғана қарызға белшесінен батыпты. Соның салдарынан жылуға да сәл кешеуілдетіп қосылған. Тек қана бір Ақкент қана ықшам ауданы тұрғын үй кешенінің қарыздары өте үлкен болды. Оларға да жаңағы қалалық басқарма тарапынан және жаңағы поставщиктер дейміз ғой, 6S тарапынан да үлкен ескертпе қағаздар жіберіліп, бүгінгі таңда осы жаңағы кепілдеме хат беру арқылы жылу жүйесіне қосылған болатынбыз Ақкент ықшам ауданы. Ал бүгінгі таңда сол қарыздар 170 миллионға жетерлік болатын. Осы өткен аптада ғана сол қарыздарын түгелімен жауып, қарыздары жапқаннан кейін барлық жылу жүйесінде және одан бөлек су жүйесін өшірген болатын. Су жүйесінде және кәріз жүйесінде түгелімен қосылды. Жаңадан құрылған жас аудан болғандықтан мұндағы 30 мыңдай жекеменшік жер үй бар. Ауданның 90% қазір газбен қамтамасыз етілген. Қазір мына Трудовик ықшам ауданында үлкен магистралды жаңағы орташа қысымды және төменгі қысымды газ жүйесі жүргізілу үстінде. Атқарылу уақытысы бұл кісілердің қазір өткізіп беру уақытысы 14-ші жылдың бірінші кварталы. Одан кейін мынау шаңырақ екі ықшам ауданының солтүстік батыс жағы, солтүстік шығыс жағында өте үлкен ауқымды жұмыс атқарылып жатыр. Қазіргі бұлар кісілердің өткізу уақытысы осы жылдың аяғы, желтоқсан айы. Алдыңғы үлкен жобадан қалып қойған Ұлжан 1, Ұлжан 2 ықшам аудандарында және Дархан Байбес ықшам аудандарында қалып қойған үлкен кішіргім көшелерді, қалып қойған 4-5 үйдің өзін сол бюджеттік қаражаттың есебінен жүргізуге үлкен ұсыныстар беріп, қазір жобаларға конкурс жарияланып, конкурстар өтуде. Осы аудандағы Әйгерім ықшам ауданы ғана газбен толық қамтылған. Тұрғындардың 50%-дан астамы үйлеріне көгілдір отын кіргізіп үлгеріпті. Бұл экологиялық тұрғыдан да өте тиімді. Көмірге пеш жағатынбыз. Үйдің іші ыс болып кететін. Міне газды қосқанымызға міне 1 ай болды. Үйдің ішінде жағып жатырмыз, ал енді газды осы уақыт үйдің ішіне жылу қосқанымызға міне 1 апта болды. Әрине оның жақсылығы жақсы. Үйден пультпен қосып жылыта береміз. Балаларға да жақсы, ыс кірмейді үйге, тазалыққа жақсы, экологияға жақсы. Көмірмен жақсаңыз ауада бұзылады, денсаулыққа зиян. Ал енді мына газға ризашылығымыз өте жақсы. Алатау әкімдігіне және де газ құбыр жылу жүйесіне көп-көп рахмет айтамыз. Ал Бостандық ауданында 1592 көпқабатты тұрғын үй, 67 білім беретін нысан, 20 денсаулық сақтау орны бар. Аудандағы нөмірі 91-ші балабақша мен нөмірі 88-ші жалпы білім беретін мектеп күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Бүгінгі күні бұлардың бәрі жылуға толығымен қосылған. Тек осы аудандағы көпқабатты Әйгерім тұрғын үй кешені қазанның соңғы күндеріне дейін жылусыз отырды. Дома очень холодно, то есть я просыпаюсь, пол сам холодный. Нету, ни отопления, сидим, мерзнем. То свет включают, во-вторых, свет выключают, потом отопления нету, воды то нету, ни холодной, то потом горячую сегодня еще отключили. Очень холодно. Маленькие дети, то есть мы кутаемся, у меня, слава богу, не болит, но у моей соседки, у нее ребенок заболел, она съехала. Қаланың қақ төріне кеп қызығын көреміз деп келген Аралбай ақсақал мен Зағира апа қазір 70-тің бесеуіне келген. Жылудың жоқтығынан бүрсеңдеген қос қария үйдің ішінде де сырт киімдермен отырады екен. Суық үйдің іші міне тоңып отырмыз кешке дейін. Не свет жоқ қой қаласы часты арасында. Ай отопление міне уже қанша мінекей уже ай бітіп қалды октябрь әрінгі дейін жоқ. Отырысымыз мына міне киініп алып тоңамыз. Үлкен кісі 75-теміз шалым екеуміз де 75-теміз. Балалар өздері бөлек тұрады ғой енді олардың аяғы. Қиын емес пен сізге? Әрине қиын, әрине қиын. Мен өзім денсаулығым жоқ адаммын, 75-тегі адам қай бір мәз болады дейсіз. Киініп отырғаным сол еріккеннен киініп отырған жоқпын, аяғыма дейін бәрін киіп алып отырмын. Әрине көріп тұрсыз ғой суық емегенде қалай. Енді қалай суып қоймайды, если отопление істемесе. Бүгін міне кешеден бері свет те болмай қалды.
отырдық сол. Біздің түсіру тобымыз осы үйге қызмет көрсететін мамандардан жылудың қашан берілетінін сұрағанымызда қолдарын бір сілтеп кете барды. Дегенмен тұрғындар хабарласып, дәл сол күні кешкісін әдемі үйдің жылуға қосылғанын қуана жеткізді. Ал Медеу аудандық коммуналдық шаруашылық бөлімінің жетекшісі неге екені белгісіз, өз міндетіне қатысты сұрақтарға жауап таба алмай қалды. Ауданға қатысты жылыту маусымы қай деңгейде жүргізіліп жатыр, жүргізілмей жатқан жаңағы тұрып қалған объектілер бар ма, жылуға қосылмай қалған сол туралы айтып берсеңіз. Орысша білсем болады ма? Қазақшаны бас. Жарайды, енді ойланайық онда. Мардымды жауап ала алмағасын аз маз ақпарат бере кетейік. Жалпы Медеу ауданында 738 көп қабатты тұрғын үй, 48 білім ошағы, 12 денсаулық сақтау нысаны толығымен жылуға қосылыпты. Алмалы ауданында 1385 көп қабатты тұрғын үй, 19 денсаулық сақтау орны, 29 мектеп, 22 балабақша бар. Нөмірі 14-ші балабақша ғана күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Көп қабатты тұрғын үйлерге қызмет көрсететін 206 мекеме бар. Тек жылыту маусымына дер кезінде дайындық жүргізбегені үшін бұл аудандағы 3 КСК-ның бастығы қызметтерінен алыныпты. Түрксіб ауданында 1034 көп қабатты тұрғын үй, 24 мектеп, 19 балабақша, 10 денсаулық сақтау орны жылуға толығымен қосылған. Қаладағы 7 ауданның жай күйі осындай. Тағы бір айта кетерлігі, қазір көптеген тұрғын үйлерге жылу есептегіш құралдар қойылып жатыр. Мамандардың айтуынша, бұл ең алдымен тұтынушының өзіне тиімді көрінеді. Яғни, берілген жылу қисапсыз жұмсалмайды. Арнайы мамандар бәрін жүйелі түрде реттеп отырады. Яғни, ақша бұрынғыдай шаршы метрге емес, жылу есептегіш құралда көрсетілген гигакалория бойынша төленеді. Қазір қалада 2000-нан астам тұрғын үйге жылу есептегіш құралдары қойылған. Тұтынушылардан әлі де тапсырыстар қабылдануда. Құралдың құны 400 мың теңге тұрады. Жылу есептеуіш құралдары негізінен тұрғындардың өздеріне тиімді. Өйткені ақшаны тұтынғаныңа ғана төлейсін. Өткен жылмен салыстырғанда жағдай біршама жақсарып келеді. Қазір қалада 2000-нан аса жылу есептеуіш құралдары қойылған. Әлі де тұрғындардан тапсырыстар түсіп жатыр. Дегенмен соңғы сөзді тұтынушының құқына қалдырып отырмыз. Негізінен қаржы үнемдеуде таптырмас құрал. Сонымен қатар жылуды тұтынып, ақшасын төлемейтіндер де бар болып шықты. Былтыр қарызға белшесінен батқан бірқатар атақты адамдардың аты жарияланған еді. Биыл атқарылған жұмыстардың нәтижесінде мұндай кемшіліктер болмапты. Алып шаһардың тұрғындары үшін ең жағымды жаңалық осы маусымда жылудың бағасы қымбаттамайды. Егер қаладағы келелі мәселелерге бейжай қарай алмасаңыз, немқұрайлы болмаңыз. Алматы ауласы бағдарламасына хабарласыңыз. Біздің байланыс телефондарымыз 275-22-86. Келесі кездескенше.